Бейжин қаласында Қазақстан мен Қытай арасындағы өндірістік инвестициялық ынтымақтастық форумы өтті. Іс-шара аясында пандемия кезінде екі жақты жобаларды жүзеге асыру мәселелері талқыға салынды. Сондай-ақ елдеріміз арасындағы ынтымақтастықты дамытудың қолайлы бағыттары қарастырылды. Қазақстан мен Қытай арасында екі жақты инвестициялық жобалардың арқасында елде жаңа 25 мың жұмыс орнын ашу көзделіп отыр. Бұл жекеменшік компаниялар қазақстандық әріптестермен бірге, біріншіден қазақстандық шикізатты өндіру, оны өңдеу, және оның негізінде Қазақстан импорттап жатқан тауарлардың орнына тауарларды шығару, немесе экспортқа шығаруға бәсекелестігі бар тауарларды шығару негізгі олардың өндірісінің негізгі мақсаты сол болып табылады. Соның негізінде жалпы қазақстандық компанияларының техникалық мүмкіндіктері өсіп жатыр. Олардың басқару, коммерциялық жобаларды басқару мүмкіндіктері өсіп жатыр. Соңғы 4 жылда Қазақстанның таза энергетика саласындағы 6 жобаға инвестиция құйдық. Оның 3-і іске асты. Атап айтқанда, Қаскеленде 50 мегаватт күн энергиясын шығаратын нысан пандемия кезінде аяқтаған алғашқы жобамыз. Форум осымен 3-ші рет өтті. Қазақстан тарапынан оны ұйымдастыруға Қазақ инвест компаниясы атсалысқан. Бұл шараға қос елдің мемлекеттік секторы мен жекеменшік компаниялардың 200-ден аса өкілі қатысты. Пандемияға қатысты қазақстандық компаниялар оның жұмысына бейне байланыс арқылы қосылды. Қазақ инвест компаниясының мәліметінше, тараптар 25 миллиард долларға бағаланған жобаларды қарастырып жатыр. Қазірдің өзінде электрокарлар мен автокөліктер және рапс майын өндіру жобалары жүзеге асып, жалпы қуаты 180 мегаватқа жететін 3 күн электр станциясы салынды.